Қанымбек Қасымбеков деген үлкен режиссер менің ағам өмірден өтті. Қазақ фильмде жұмыс жасайды. Мына Мейрамбек Беспаев түскен Қоштасқым келмейді деген киноны білесіздер ме? Сол киноның режиссері. Сол Қанымбек Қасымбековтен қасында 3-4 жыл бірге жүрдім, Жамбылдың жастық шағы деген фильмге түстім. Сонда Қану ағамнан сұрадым. Аға, сіз осы ГИК дейді ғой, Государственный институт кинематографии Москвадағы. Сіз соған қалай түстіңіз? Ауылдың анау Шамалғанның түбіндегі қазақи ауылдан Москвадағы бүкіл ең талантты адамдар оқып жатқан институтқа қалай түстіңіз аға деп сұрағанында қызық деталь айтып берді. Шынында ойланып қалдым. Бір ауыз орысша білмеймін, пойызға отырғызып жіберді әкем. Қолыма құртым мен ірімшігімді орап берді, кәтелекке айранымды құйып берді, соныменен Москваға кеттім. Москваға келдім, ешкімді танымаймын. Болса да құлап қалдым дейді. Менігім жарылқасын, құлап қалдым дейді. Сөйтіп қайтайын деп тұрем, бір қырғыз ба, бір түрік па, әйтеуір бір мұсылман екен дейді, мен қасыма келіп айтты дейді. Ей, Қанымбек, ректорға кірмейсің ба деп айтты дейді. Сосын айттым дейді, айналайын ау, мен ректорға не деймін, тілде білмеймін, ол мені қайдан түсінеді, не істеймін оған деймін. Жоқ, сен бір кірсеш, әрекет қысаш деп айтты дейді. Ол заманда ректорлар деген жарты патша, қолынан келген бүкіл жақсылығын жасай алатын мүмкіншілікке ие. Жарайды деп кірдім дейді. Кіргенде не айтарымды да білмеймін дейді. Приемныйда отырым, мен ректор не қылсын, кешке дейін қабылдаған жоқ дейді. Кеш батты, енді орнымнан тұрайын деп жатыр ем, ректор кабинетінен шықты. Үлкен жас 60-қа келіп қалған кісі екен дейді. Профессор сөйтіп, молодой человек, не қылып отырсыз деп айтты. Сосын бір ауыз айттым дейді, құлап қалдым емтиханнан деп. Енді маған не дейсің дегендей түрінде тұр дейді де, маған не дейсің деген нәрсе түрінде тұр дейді. Сосын сізге кірейін деп едім деп айтып едім дейді. Басымнан аяғыма, аяғымнан басыма қарады дейді бетіп. Жарты минут қарады дейді. Сөйтті да кір кабинетке деп айтты. Таң қалдым деп айтты. Сасқанынан өзім қараппын ғой дейді басымнан аяғыма. Не бірдеңе көріп қойдым деп. Сөйтіп кабинетіне кірдім. Ештеңе сұраған жоқ дейді. Ештеңе бір сұрақ қойған жоқ дейді. Телефонды алды да көмекшілерін шақырып, мына Қазақстаннан келген Қасымбек Қанымбекті университетке қабылдаңдар деп айтты. Таң қалды. Университетке түсіп кеттім. 5 жыл университетті бітірдім. Мықты бітірдім. Орысшаны 6 айдан кейін үйреніп алдым. Бәрі жақсы, дос таптым, аға таптым. Кетерде бір сұрақ тұрды дейді де, осы кісі мені неғып қабылда деген. Сөйтіп кірдім дейді. Кіріп жаңағы орыс кісіден сұрадым дейді. Осы есіңізде ма, мені ешбір сұрақ қоймай емтиханға қабылдадыңыз ғой. Соған не себеп болды деп сұраған кезімде ол кісі айтты дейді. Бәтінкең деп айтты дейді. Бәтінкесі не істеп таң қалдым дейді. Сонда айтыпты. Анау соғыс жылдарынан бері келе жатқан көнетөз бәтінкең бар екен аяғыңда депті. Бірақ бәтінкеңнің тазалығы сондай айнадай боп жалтырап тұр екен депті. Содан ойладым дейді. Өзінің аяғын сыйлаған адам біреудің басын сыйламауы мүмкін емес дейді.